Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Көлік техникасының динамикасы пәнінен келесі дәрісімізді бастаймыз. Бұл дәрісіміздің тақырыбы автокөлікті жылдамдығын сипаттайтын факторлар. Осы дәрістің тақырыбын ашып көрсету үшін сіздермен жоспар құрамыз. Жоспар бірінші сауалнамасы қозғалтқыш қуатының қолдану дәрежесі автокөліктің. Екінші сауалнамамыз автокөліктің қуаттарындағы динамикалық нормальды қалыпты реакциялар. Бірінші сауалнама бойынша автокөліктің қуаттылық балансын кестесі сыртқа жылдамдық сипаттамаларында қозғалтқыштың жұмыс істеуі арқылы жанар жағармай майдың толық берілуінде автокөліктің толық жүктелуінде құрылады. Осы кездегі автокөлік қозғалысының жылдамдығы өзінің бірнеше максималды шамасына жетеді. Бір қалыпты берілісте төменгі жылдамдықта автокөліктің бір қалыпты қозғалуы үшін тарту күші өзгеруі үшін автокөлік қуатын қолдану дәрежесін өзгерту қажет. Қозғалтқыш қуатының қолдану дәрежесі деп автокөліктің бір қалыпты қозғалысы үшін қажетті қуаттың сол жылдамдықта және жанар жағармайдың толық берілуіндегі автокөлікпен алынатын қуат шамасына қатынасын айтамыз. Деректі шама жол жағдайларына, қозғалыс жылдамдықтарына және трансмиссияның беріліс санына байланысты болады. Яғни жол жағдайында жақсы, қозғалыс жылдамдығы төмен және трансмиссияның беріліс саны жоғары болса, қозғалтқыш қуатының қолдану дәрежесі төмен болады екен. Ол жанар жағармай шығынын арттырып, автокөліктің жанармай экономиясын төмендетеді. Жылдамдық алудағы үдеуді анықтау үшін автокөліктің динамикалық сипаттамасына жылдамдықтың 5-6 шамасына таңдап алып, оларға сәйкес келетін динамикалық факторлар мен жолдың кедергі коэффициенттерінің мәндерін айтамыз. Сонан соң жылдамдық алу теңдеуін шеше отырып, түрлі белестердегі жылдамдық алудағы үдеуді анықтаймыз. Осы айтылған мәндерді мазмұндау барысында үдеу шамасы жоғарғы белестерге қарағанда төменгі белестерде жоғары болады екен. Ол төменгі белестегі жоғарғы динамикалық факторлармен байланысты. Жылдамдық шамасында үдеу алу кестесінің аймағы өз мерзім шамасында автокөлікті орнынан қозғалту мәніне сәйкес келеді. Сондықтан үдеу минималды жылдамдықта алынады деп есептелінеді. Байқап отырғанымызда жеңіл автокөліктер үшін максималды жылдамдықта үдеу 0-ге тең болады. Оның себебі максималды жылдамдықта қуаттың запасы болмайды. Ауыр жүк автокөліктері үшін максималды жылдамдықта үдеу 0-ге тең емес. Ол максималды жылдамдықта қозғалып келе жатып, жолдың кедергі күштерін жеңе алатын қуат запасының барымен түсіндіріледі. Алайда қуаттың запасы үдеу алу үшін қолданыла алмайды. Оған қозғалтқыштың иінді білдігінің бұрышты жылдамдығының шектеуші тосқауылы болады. Берілістің қосылу уақыт мерзімдеріндегі қозғалтқыштың және беріліс қорабының түрінде жүргізушінің біліктілігіне байланысты болады. Жоғарғы білікті жүргізушілер үшін берілістердің қосылу уақыт мерзімі 0.15 секунд бензинді қозғалтқыштар үшін белгіленген болса, 1.4 секунд дизелді қозғалтқыштарда болады екен. Дизелді қозғалтқыштардағы беріліс қораптарының қосылу уақыт мерзімдерінің жоғары болуы енді біліктің бұрышты жылдамдықтың және төмендеуіне түсіндіріледі. Екінші сауалнама бойынша қозғалыста автокөліктің қуаттарына әсер ететін жолдың нормальды реакциялары шамалары бойынша қалыпты емес, автокөлікке түрлі күштер мен моменттердің әсер етулеріне тәуелді өзгеріп отырады. Осы айтылып отырған мәндерді байқап отырғанымыздай, қозғалыстарға әсер ететін жолдың нормальды реакциялары статистикалық күйдегі қозғалыстарға әсер ететін салмақтардың айырмашылығы айтуға болады. Осы кездегі алдыңғы доңғалақтардың реакция шамасы төмендейді, ал артқы доңғалақтары бойынша реакция жоғарылайды. Реакциялардың мұндай өзгерістері қозғалысқа кедергі күштердің көтерілу крутизналарының және жылдамдық алу қарқындылықтарының өсуінде байқалады. Статистикалық күйдегі салмақтармен салыстырғанда қозғалыстағы және реакциялардың өзгеру коэффициентінің немесе салмақтардың үйлестіре тарату жолымен бағаланады екен. Автокөлік доңғалақтарының қозғалыстағы реакцияларының өзгеру коэффициенттері деп қозғалыстағы доңғалақтарға әсер ететін нормальды реакциялардың горизонталь қалыпта тұрған қозғалыстағы доңғалақтарға әсер ететін салмақты қатынастылығын айтамыз. Автокөліктерді доңғалақтарына түсірілетін динамикалық күштердің шамасы автокөлік жолдарының техникалық күйлеріне және
Atakölk dinamikalı masalarına, kuzgalıslarındağı dinamikalı faktorlarla, yani dinamikalı faktorlar dediğimiz, o şaykalı, bir kalıp, çende kalıpsı kuzgalıslarla, manevr trajektoriyalar, korşağın ortanın klimatik əsirleri, tezelümen ödeu alu, tasmaldan atın zatların materiallarının kavaretti gülşemleri baylanıstı bol adegen. Yeni atakölklerin kuzgalıslarında, onun donqalatlarının özgür radistarı, yani statikalı, dinamikalı, şaykalı, küldürlü radistarı, жогоруда экинчи дарыста атап өткөнбүз. Зерттөө жумуштарынын көрсөтүүлөрү боюнча катты жабын жана жакшы сапалуу илинисти жолдордо статикалык, динамикалык шайкалуу радиустары бир-бирлимен өз аз шамада эрекшеленеди. Бакылоо суроолору боюнча өздөрүңүздүн билимдериңизди арттыруу үчүн мына төмөндөгү суроолор коюлат силерге. Биринчи суроолунама ал жылдамдык алуудагы убакыт жана жол шарттары кандай жол менен аныкталат? Экинчи суроолунама жылдамдык алууга кеткен убакыт калай аныкталат? Жана жылдамдык алуу үчүн жолу калай аныкталат? Яны жылдамдык алууга кеткен убакытты жана биз атап өттүк, муну эки түргө бөлөсүздөр. Бул жерде бензинди жана дизелди козголтуучтар үчүн бөлүнөт. Назар коюп тыңдагандарыңызга рахмет. Келесиге кездешкенче.